Ливия армиясы содырлары басып алған маңызды нысанды мемлекет еншісіне қайтарды. Сөйтіп Бенгазидегі әуежайға барар жолда орналасқан әскери база қаруланған топтан азат етілді. Бұл туралы Associated Press агенттігі хабарлады. Бұған дейін ел әскері қаншама уақыт бойы экстремистердің қолында болған, елдегі ең ірі айлақтардың бірін өз бақылауына алған болатын. Осылайша біз мемлекетке тиесілі жерлерді өзімізге қайтарамыз, дейді Ливия армиясының өкілі. Айта кетейік, 2011 жылы Омар Каддафи тақтан тайып, елде бейберекет орнағалы, жергілікті халық дағдарыстан көз ашпай келеді. Либералды күштер мен көтерілісші топтар өзара қақтығысып, қиян-кескі ұрыстардан мыңдаған бейбіт тұрғын ажал құшты.